Ақсай қаласындағы мейрамхана кешеніне жасалған қарақшылық ізі суымай ашылды. Қылмыскерлердің көздегені ғимараттағы ақша толы екі сейф болатын. Олар жеке секторда құрықталды. Осы және өзге де қылмыстар туралы облыстық полиция департаментінде өткен брифингте белгілі болды. Қарақшылық шабуыл ақпанның төрті күні түнгі үштің шамасында жасалған. Күзетшіні балтамен қорқытып, ішке кірген қылмыскерлер есепшінің бөлмесіндегі екі сейфті алып кетеді. Оқиға орнына дереу жеткен тәртіп сақшылары тонаушылар мінген көлікті анықтайды. Көп кешікпей ұрылар ұсталды. Бөрлі ауданының төрт тұрғыны ұсталды. Тінту кезінде олардың тұрғылықты жерінен ұрланған ақша табылды. 4 миллион 300 теңге. Сондай-ақ ішінде аталған мекемеге тиесілі құжаттар бар екі сейфта осында екені анықталды. Қазіргі таңда күдіктілер тергеу изоляторына қамалды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Ұсталғандар 31 мен 37 жас аралығындағы ер адамдар. Полиция қылмыскерлерді бір тәулікте құрықтады. Жалпы қаңтарда қарақшылықтың 22 дерегі тіркелсе, оның екеуі әлі ашылған жоқ. Қылмыстың дені түн мезгілінде болады. Мәселен, Янайкина ауылында кешкісін қарақшылар Запрометовтар отбасын басып кіріп, бір жанұяны жайратып салды. Қаншерлерді іздестіру әлі жалғасуда. Қазір тергеу іс-шаралар жүріп жатыр. Қазір нақты ақпарат бар. Біз сол бойынша жұмыс істеудеміз. Қылмысты ашуға білікті құрам жұмылдырылған. Бұл іске сондай қару ұрлау дерегі де қосылды. Өткен отбасыға тіркелген қару тексеру барысында табылмады. Брифингте есірткі және психотропты заттар сатып келген интернет дүкені туралы да айтылды. Заңсыз кәсіпті сергеткен Орал тұрғыны өткен айда ұсталған еді. Оның үйін тінту кезінде ірі көлемде тыйым салынған есірткі заттары табылды. Установлено, что указанный гражданин. Аталған күдікті өткен жылдың жазынан бері Орал мен Ақтөбе қалаларында есірткі заттарын интернет желісі арқылы сатып келген. Қазір қылмыстық іске қатысы болу ықтимал адамдар анықталуда. Көлік ұрлау тыйылар емес. Жыл басынан 13 көлік қолды болса, оның 4-еуі Ресейде тіркеуде тұрғандар. Тәртіп сақшыларының айтуынша, қылмыскерлер ұрлыққа барғанда көбіне көрші елдік көліктерді таңдайды. Мысалы, 2018 жылы 119-дің 25-і, былтыр 137-дің 68-і ресейлік нөмірлі көлік болған.